ма, ағайын? Ғалымдар біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтың аяғында Қазақстан жерін мекендеген ғұндар мен үйсіндер киізбен жабылған үйлерде тұрған дейді. Көнеден келе жатқан киіз басу өнерін жаңа технологиямен дамытқан кәсіпкер, этнодизайнер Айгүл Жансерікова сара сөзде қонақта. Біз бүгін Айгүл ханыммен бірге қазақ қол өнері және креативті индустрия деген тақырыпта әңгімелесеміз. Айгүл ханым, қош келдіңіз біздің студиямызға. Мына үстіңіздегі әдемі шапанға қарап, талай біздің дизайнерлердің осы үлгіде жасаған киімдері есімізге түсіп отыр. Алғашқылардың бірі болып бастағансыз. Ал енді осы өнерге келуге сізге не себеп болды? Өзім ойлаймын, ең алдымен осы патриоттық сезім. Өйткені өзімнің мамандығым бойынша мен бір халықаралық ұйымның басшысы болып, Европа халықтарын экологияны қалай дамытып жатқан зерттеуге, тәжірибе алмасуға енді неше түрлі себептермен бару көп болды. Және енді мәдениетімен әрине танысамыз ғой, сол кезде қарасам осы Германияның мысалы, Швейцарияның, Италияның, Австрияның әйелдері киіз басады екен. Сол деген маған бір керемет жаңалық болды да. Ойладым, бұл қалай, бұл жерде енді бұл дәстүрлі өнер емес қой. Қалай деп жаңағы сол әйелдерден сұрасам, айтады, ол деген бір анау Орта Азиядан келген, бірақ бұл деген табиғи материал қой, экологиялық таза. Соның ана жасаған қисық-мисық ол кезде қазір енді басқа баға береміз қой. Бір басына киетін киім немесе бір гүлдерді көрдім де ойладым, біз деген киіздің нағыз отанымыз ғой, бірақ осын неге жасамаймыз деп баяғы жаңағы бұл деген экологиялық тұрғыдан да қарасақ, нағыз дамытатын нәрсе ғой, адамдарға жұмыс орны, екіншіден табиғи материал, үшіншіден ауылда жүн деген жетеді деп келіп құлшынып жаңағы осы қайтсемде киізді жандандырам деп. Содан енді бастаған іс, әрине басында аса бәрі ойдағыдай болған жоқ, бірақ қазір Құдайға шүкір бүкіл Қазақстанның түпкір-түпкірінде киіз басатын адамдар менің қалай деуге болады, әгі артымнан ізімді басқан ізбасарлар өте көп. Қандай тамаша. Сіз ең бір қиын қыстау кезеңде бастадыңыз. Сол үшін сізге мен көрермендеріміздің атынан басымды иіп рахмет айтқым келеді. Себебі біз егемендігімізді алғаннан кейін сонау 90-шы жылдар, 2000-ші жылдардың аралығы өте қиын болды ғой. Енді шынын айтқанда халық абдырап қалды, не істерін білмей, қалай күн көрсек екен дегендей. Сонда сіз осы істі қолға алып, шетелге шығып, шекаралар ашылды ғой. Содан кейін алғаш рет бастаған ісіңізді, сол кезеңдегі жасаған бұйымыңызды есіңізге ала аласыз ба? Қай жерден жүн таптыңыз? Оны қолмен жудыңыз ба? Оны сабадыңыз ба? Жоқ, бар бүкіл жаңағы технологиясын, әдісін үйрендіңіз бе? Қалай болды? Ой, сіз тура ең өзекті сұрақты қойдыңыз ғой. Идея деген ол өте бағалы нәрсе екен. Идеядан бұрын әрбір өнеркәсіпке керек нәрсе ол шикізатты қайдан алу. Баяғыда енді загад контора дегендер болған, әрбір біздің Қазақстанның облысында жаңағы жүнді өңдейтін зауыттар болған кішігірім. Бәрі бір керемет жүйе болып, халық та риза, жүнін өткізіп ақша табады. Жаңағы загад конторалардың бастықтары мен жұмысшылары тіпті бай адамдар болған, есіме өзім саламда. Жаңағы зауыттарға жаңағы жүндерді береді. Жүн құрқыл кезеңі болушы еді ғой арнай. Айтпаңыз, иә. Байғұс мына қой әбден шаршады, бітті, жеңілдету керек деп. Дұрыс айтасыз. Сондай-сондай барлық жүйе бұзылып, жүн жоғалып кеткен ғой бізде. Бір жағынан біздің халық ауылдағы жүнін қайда жіберерін білмей, қоқысқа айналдырып, өртеп әуелі өткізетін жер қалмады ғой. Тура сондай кезде мен баяғы шетелден жаңағы мотивация алып келемде жүннен бұйымдар жасау керек қайтадан деймін ғой. Сөйтіп жүн таппай барған іс сапарларымның бәрінде жүн әкелетін. Ең өзіме бағалы затым әкеген Швейцарияға барсам жаңағы іс сапардан жүн алып келем. Сояқта өңделген жаңағы Австралияға барсам жүн алып келесің. Қызық. Австралияда енді көп болар жүн. Ой, керемет. Австралия мен Канада енді мына меринос жүннің, биязы жүннің отаны деуге болады. Біздікі енді қазақ жүн кішкене былай қаттылау болғаннан кейін совет өкіметінде онда жүн деген ғой, арнайы сол нелерді алып кеп тұқымын осы жерде меринос жүн болып, арқар меринос деген жүнді біз бүкіл совет өкіметіне беріп отырғанбыз экспорттап. Ал Семей қаласына қарасақ, ол жерде керемет жаңағы
Мен білем, керемет фабрика болды. Ой, қандай жын, әл армандай. Тулып та шығаратын, дубленка да шығаратын, экспортқа шығушы еді дубленкалар. Жүнген емес, жаңағы өнімінің өзі экспортқа шығып ататын. Ал мен осы бастағанда сол Семейдің соңғы партия жүнін алып қалып үлгерінді, әлі күнгі дейін біз әгі дәм қалады ғой, бір ауызда керемет бір дәмді нәрсе жесең. Сол сияқты жаңағы жүнді бүкіл шеберханамызбен есімізге аламыз. Ал басқа региондарда жүн жоқ. Фабрикалар істемейді. Жаңағы соны пайдаланып, на Қытайдың кәсіпкерлері жүнді өте арзан бағаға шіріп жатқан жүнді 10 теңгеден алдымен, сосын 20 болады, 100 теңгеден алып кетіп, өңдеп 10% жүнді осы бүкіл мына базарларда синтетикасын араластырып, бізді кейіндірді. Ал бізде енді өкінші көрей жүн таппай жаңағы ең жақын жерден тапқан жүнім Қырғызстанда болды. Біздің барлық зауыттарда болған темір терсектің бәрі Қытайға кетсе, қырғыз бауырларымыз жаңағыны сақтап қалып, жүнді өңдеп бізге жүн сата бастады. Соның арқасында біз жаңағы жүнден жасайтын дүниелеріміздің ассортиментін ақырындап өсіре бастадық. Осы киімдегі салынған сурет, бұны бренд деп айтуымызға болады, бірақ жан-жаққа қарасаңыз, қазір әргім жасап жатыр. Егер де осыны алғашқылардың бірі болып, өзіңіз бастасаңыз, бұл кәдімгідей есте қалатын дүние болу керек. Авторлық құқығыңызды сақтау үшін сіз не істеп жатырсыз осы орайда? Әлде ол мүмкін емес пе? Жоқ, құқық бар ғой бәрі. Енді тарихқа қайтадан оралсақ, мен осыны бастаған кезде мен енді бүкіл халықаралық ұйымның ұлттық координаторымын. Жаңағы ол кезге мен енді университеттерде ғылым академиясының системасында 100 доллар алып жүрсем, жаңағы мені шетелдік Швейцария мемлекетінің қолдауымен үлкен осы аймақтық жоба басталды осы Орта Азияда. Соның жаңағы ұлттық координатор ретінде қандай ол кезде енді ол керемет жалақы, әрине менің өзімнің ғылыми жетекшім қарсы болды, мені қанша жібермей жүрді, анда да істеп, барып лекцияларымды да оқып жүрген кез болды. Докторлық диссертациямның 80% бітіріп, қорғауды да қойып, мынаның жұмыстың қызықтығы мені осы жаққа қарай тартып кетті, баурап кетті. Өйткені бұл жұмыста нәтиже көре аласың. Жаңағы жаңа заман басталды ғой, тәуелсіздігімізді алдық. Сол кезде бір мына креативтік менталитет ол ешкімге тыныш өмір бермейді ғой. Жаңағы менде бәрі бар. Мүмкіндіктер көп баста. Мүмкіндіктер көп, керемет болды да, мен осы жаққа ауып кеттім енді. Өкінші көрей, жаңағы жетекшім ренжісе де. Бірақ мен ойлайым, ол кісі қазір менімен мақтанады, өйткені өзі де кездескенде айтады. Қазір сол айтқан сөздерімді мен ол кісіге іс жүзінде де дәлелдедім ғой енді. Нәтиже көрсеттім. Бастағанда мен осы бір бренд болайын деп, немесе осы атымды шығарайын деп кеткен жоғым. Бастаған жоғым. Мен ойладым, мына біз бұл деген қазақтың ұмытылып қалған дәстүрлі өнері. Соны жаңғыртуымыз керек. Соны жаңғырту керек. Бұл халыққа деген пайдасы бар. Бұл деген біздің өнерімізді дамытуға пайдасы бар. Сондай әлеуметтік жағын ойлап келгем. Аяғында мен өзім енді кәсіпкер емеспін ғой. Мамандығым да кәсіпкердің мамандығы болмаған. Өзіңіз биологсыз. Иә, өзім биологпын. Ғалыммын. Тілдерді біліп, мына шетелмен жұмыс істеп жүрмін. Бірақ осы кейізге жабыстым да қалдым. Жақсы көрдім. Бұл деген алдымен хобби сияқты болды. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Мына киіздің де киесі бар деп айтуға бола ма, жоқ па? Болады. Мысалы, енді өзіңіз жақсы білесіз ғой, түйенің шудасы ол көп нәрсеге ем. Мен талай өзім көргем, біздің әжелеріміздің, аталарымыздың түйенің шудасын ыстық суға салып, сосын сығып, соны ыстықтай беліне басқан, дізеге басқан, аяқтарына басқан, буындарға басқан. Жаңағы шуда дейміз ғой қазақша, ол деген ғылыми тілде айтсақ, ланолин деген зат. Жаңағы біздің қазіргі ең қымбат сатып алатын бетке жағатын кремдердің де негізі, ең қымбат дәрі-дәрмек жаңағы соның бәрінің негізі ланолин. Сонда біз Қазақстан бұрын жаңағы ланолинді экспорттағанбыз ғой. Тек қана ет жемегенбіз, тек қана жүнін ғана пайдаланбай, жүннен де еттен де ең бағалысы ланолин болған. Ол әлі де бізде ол өндіріс дамымай жатыр, өйткені жетіспей жатыр. Енді жаңағы қайтып келсек, әлеуметтік нәрседен ақырындап мен де бизнесмен бола бастадым. Неге десеңіз, бұның қыр-сырын жаңағы
түсіне бастадым. Мен де осы хоббиімнің өзімен бірге бизнесмен болған. Табыс таптыңыз. Иә, табыс таба бастадық. Содан кейін әр нәрсені бастағанда бір шегіне жетпей тоқтамайтын мінез бар. Алдымен базардан бастадыңыз ба? Жоқ, ешқашан базарда болған жоқ. Маған енді жаңағы халықаралық ұйымда істеп жүргеннен кейін өте көп халықаралық Алматыдағы осы Қазақстандағы ұйымдармен қарым-қатынасым керемет болды. Барлығының координаторларын білемін. Экология министрлігіне де жаздым, бірақ бірде бір жауап болған жоқ. Бірақ мен ойладым, енді бізге де енді ол жұмыста да шетелдік ұйымдарда үйретеді ғой. Алдымен мына халыққа керек нәрсені жоба жасау керек. Содан кейін оны стейкхолдерлер дейді, ағылшынша айтқанда, соған қатынасы бар, қызығушылық білдіретін мамандарды тарту керек. Және осы Қазақстандағы барлық елшіліктер, шетелдік ұйымдардың бәрін енді тіл білгеннен кейін баулай бастадым да, Қазақстанда шығып жатқан жаңағы алғаш өзімізге қазір енді қисық-мисық сияқты болып тұр ғой, бірақ өзімізге бір ол кездегі бір шедевр сияқты болған заттарымызды ұсынған кезде олар деген өте жақсы қабылдап, ақырындап ала бастады. Жаңағы орбита ықшамауданындағы менің офисімнің жанынан өз ақшама мен шеберхана ұйымдастырдым. Сол жерде бәрі Қазақстанның түпкір-түпкірінен әйелдерді үйрете бастадық. Сонан кейін ол кезде мен керісінше әйелдерді шақырып, үйіме де жатқызып, оларды жаңағы үйретіп, артынан мен жүгіретін. Ал енді қазір... Қазір олар сіздің артыңыздан жүгіреді. Қазір енді әрбір сағатым ақшаға келуге дайын. Соған ойлаймын, енді сол 20 жылдан астам уақытта нәтиже бәрібір бар. Қандай тамаша. Жалпы енді қойдың қай жүнінен осы өнімдерді жасайды? Әр жүн келе бермейді ғой. Біреуінің қылшығы көп, біреуі қаттырақ болады, біреуі бояуға икемді болады, біреуі бояуға икемсіздеу болады деген сияқты. Енді жүннің әрине түр-түрі бар. Енді Қазақстандағы ең көп тараған жүн ол қазақи қойдың жүні, қатты жүні. Бұрын енді біздің өзіміздің киіздеріміз, мына қазақ үйдің жабдығы, содан кейін енді біздің ол кезде мынандай жылы еден болған жоқ қой. Біз деген көшпенді халық болған кезде жаңағы біздің еденімізде киіз болған. Үйіміздің жаңағы ең маңызды элементі жаңағы ағаш пен киіз болған ғой. Сол киіз ыстықтан да сақтап, суықтан да сақтап отырған қазақ халқын. Оның енді тек қана денсаулыққа пайдасын айтпай, жаңағы қара құрт пен жыланның өзі кірмеген ғой, сескеніп. Сондықтан бұл киелі де қасиетті материал, ол денсаулыққа пайдалы. Және жаңағы қатты жүнді ғана емес, біздің ғалымдар жаңағы Австралиядан алып келген жүн мен меринос жүнді шығарған. Ол деген өте жақсы күтім талап ететін жүн, оны кәдімгідей дамытқан, енді қой совхоздары болған. Овцеводство деген керемет үлкен кітап шығатын. Дұрыс айтасыз. Әр облыста қанша қой төлдеді, мал өсіп жатыр ма, жоқ па? Иә, сабантойлар болған, біздің шабандарға қандай керемет жағдайлар болған. Және біздің мына дәстүрлі жайылымдарды алмастырудың өзі совет ғалымдары сақтап қалған ғой, мына бізде қанымызда бар нәрсені. Мысалы, жазда дұрыс айтасыз, жазда жайлауға барады, қыста жаңа қыстауда тұрады. Сонда біз ана экологиялық өте керемет дұрыс пайдаланғанбыз өзіміздің қоршаған ортамызды. Соның бәрін пайдаланғаннан кейін жаңағы неше түрлі жүндер болған. Бізде жаңағы биязы жүнді егер киімге пайдалансақ, қазірдің өзінде де қаттырақ жүнді сәл, мысалы формасын ұстайтын жаңағы аксессуарлар болсын, сөмке болсын, аяқ киім болсын. Мынаны қатты жүннен жасадыңыз ба? Жоқ, тамаша. Мен қазір тек қана өзім биязы жүнмен жасаймын. Сол биязы жүннің өзі сорт-сортқа бөлінеді. Мына жүннің талшығының өзінің наномикронмен өлшенеді ғой енді. Соның ең жұқасы жаңағы Семейдің жүні болған ғой. Керемет, содан қандай мына орамалдар, киімдер шығатын. Баяғы Оренбургский платок деген паутинка. Ол жайына қалады. Кішкентай өрмекшінің жаңағы торы сияқты жұқа орамалдар болушы еді ғой. Сонда аналарымыз кәдімгі үйленген кезде тағатын сақина бар ғой. Сол орамалдарды содан өткізіп бір кезде ана сапаны тексеру үшін қандай деп. Сол сияқты бізде де жүннің әртүрлісі, және оны әртүрлі пайдаланды. Егер бізде ойымызда, мен мысалы осы жүнді жаңғыртам деп халыққа насихаттап жаңағы айтып жатсам, кейбіреулер басында әгі киіз
қазақтың қазақ үйдің үстіне жабылған киізбен жаңағы жерге төсенген киіз ойына кеп бұны қалай бұл не керек қазір деген сияқты сондай көзқарас болды ешкім қабылдамады бірақ қоймай осыны әйтеуір бір шетіне шығарғанша тынбай ал қазір енді сол өзім идея алған әріптестерім немесе өзіміз үйренген де әріптестер болды ғой қазір солармен мына халықаралық деңгейде қоса тұрамыз ғой енді кейбір көрмелерде неше түрлі іс-шараларда әріптестер болдық сонда таң қалатындар олардың осы неге біз оларды тез озып кеттік бізде аз әлі де сан жағына қарасақ осымен айналысатын адам мысалы сол Қырғызстандағы халық ол өте қалай дейсің әр ауыл киіз басады ғой қазір ал бізде әлі табыс көзіне баяғыда оны айналдырып жіберген тез айналдырып жіберді бірге бастасақ та тез айналдырып жіберді біздікі енді Өзбекстанда да солай иә қолөнермен олар күн көреді ал енді бізде қазір енді соған тенденция бар құдайға шүкір оқушылар да бар бірақ біздікі аз болсақ та әлгі не деуші еді сапа жағына мен өзімде соны дәріптеймін аз болса да сапалы болсын қымбат құнды зат болсын енді мына алмаларыңызды шетелден келген әсіресе қонақтар естелік қылып алатын шығар әрине осы мына бір сувениріңіз қанша тұрады мынау сувенирдің құнын да тұтынушылар әкеледі ең алдында мен алманы жасап ең алғашқы бірінші бизнесім осы 350 алма жасадым енді экология министрлігімен жұмыс жасап белгілі эколог болғаннан кейін сол кездегі министрлер маған айтты министрліктегі адамдар айгүл енді сен мына киізіңмен бірдеңе жасап жүрсің ғой бір 350 шетелде қонақ келеді керемет бір экологиялық осы жерде форум өтеді соған бір сувенир шығар деп сосын енді ойладым алматыға келіп жатыр және енді ғалыммын ғой мен әрбір сувенирді өзінің тарихы болу керек әрине алматыға келгеннен кейін мен алматыны қалай көрсете аламын мынау бір тер алмадай сияқты баяғы біздің апорттарымыз иә бәрі айтады маған искіні қосу керек қалғаны жеп қойғың келеді деп жұмсақ сондай бірақ бірінші алмаларымыз өзіме ойлаймын бір помидор сияқты сондайлар қызанақ сияқты болып тұратын бұны да жыл сайын дамытамыз ғой өйткені адам өскен сайын жаңағы тәжірибе өскен сайын әрине не деп талап та өседі сапа да өседі деген сияқты қазіргі алмаларымыз енді мен ойлаймын біздің алматының апортына шынымен де ұқсайтын сияқты енді қалай бұған келгеніміз сол конференцияның арқасында 350 алма алғашқы сатқан партиям болатын қазірге дейін менің шеберханамда топталған жүздеген адамдар жоқ бұндай жұмысты шыдайтын да оған бейімі бар және сапалы жасайтын адам өте сирек сондықтан жаңағы бағасы жағына келгеннен кейін Коко Шанель ханым айтыпты ғой егер сіз қолөнерді бағаламасаңыз өзіңіз жасап көріңіз деген сияқты ең алдымен ол творчестволық және шығармашылық жағы екіншіден әрине сапасы сол ғана ақшаны әкеледі сол ғана осы бұйымдардың бағасын береді біреуді арзан бір сувенир қанша тұрады қазір мына алманың енді бағасы 6000 теңге болды бірақ біздің мына қазір мен ашқан орталықта барлық қазақстандық осы алма шығаратындардың шеберлердің алмасын сатуға көмектесеміз өйткені біз үлгере алмаймыз олардікі енді сәл арзан және жаңағы біз дәстүрлі техниканы пайдалансақ біреулер сухое валяние дейді орысша айтқанда жаңағы суға қолын салмай ол жеңілірек сондықтан оның бағасы да арзан сондай ол жағда өте үлкен мәселе баға а қазір мысалы шетелден сізге тапсырыс келе ме әрине шетелдіктер ең алғашқы тұтынушыларымыз болды осы жаңағы осы жерде тұратын шетелдіктер сосын мен өзім түсіндім қазақтар аса сеніңкіремей алмағаннан кейін өзім тіл білгеннен кейін бармаған көрмем бармаған елім жоқ осы киізімді арқалап алып бәр жаққа барып қазақстанның мәдениетін көрсетіп сол жақта бренд болғаннан кейін мені осы жерде бағалай бастады деуге болады қазір ғой енді бағалы болып жүргеніміз бірақ алғашқы нәтижелеріміз шетелден басталды шетелдіктердің қолдауымен болды мына кезінде әжелеріміз жүнді жуып оны кептіріп оны сабап қалған шаңын шығарып талай рет өзіміз әжелеріміздің қасында отырып түтісіп иә одан кейін мынандай инелері бар нелер шықты түту иә бүйтіп үстінен жүргізіп одан кейін басқа жерге апарып түткізетін болды деген сияқты одан кейін оны бүйтіп ұршықпен жібін иіріп қызық үшін соны да көретінбіз осының барлығы
бүгінгі күні адамның ішкі жан дүниесін, қалай десек те, байытатын дүние. Неге? Себебі сіз философ боласыз. Осының барлығын істей отырып, өмір туралы, өткен күндер туралы, ойланып, еске алып деген сияқты. Әжелеріміз тіпті киіз басқан кезде, әлі есімде, шақыршы пәленшені, киіз басайық деп атырмыз деп, ыстық суды үстіне құйып, бояуларымен, оюларын салып, сосын 5-6 әйел бейтіп, жаңағы шиге оралған киізді сөйтіп басатын. Ал өздеріңізде осы өнермен айналысып отырғандықтан бір шығармашылық процесс қой ол енді. Өнімді жасап жатқан кезде өздеріңіз іштей бір рухани, бір-біріңізді байытатындай, сондай бір тамаша әңгіме қозғайтындай сәттеріңіз бола ма? Өзіңізді басқа бір суретшіден, суретші ғой ол енді, иә, осындай дүниені жасайтын адамдар, шығармашылыққа жақын адамдар. Өзіңіз сырттан басқа біреуден үйренген дүниеңіз бар ма? Әрине. Енді үйрену процесі ол деген адам қанша өмір сүреді, сонша үйренеді. Технология өзгеріп атыр ғой, иә? Иә. Бірақ мен байқағаным, біздің мына көшпенді халықтардың қанында бар нәрсе бізді мына оздыртты. Мысалы, Европаға барсаң, олар біздің ана қалай біз ойы өрнекті салғанды таңғалады, оларға бір керемет бұл қалай қол жетімсіз нәрсе сияқты. Өйткені олар жаңағы өздерінің квадраттарын, геометриялық гүлдерін, анау-мынауды сала алады, ал біздің оюдың өзі бір философия ғой. Оюды сосын мен әңгіме қып айтамын. Бұл деген оюдың мәдениетінің өзі, оюдың қанша түрі болады, оның бәрі мына қоршаған ортадан алынады. Өсімдіктерге қараңыз, космосқа қара, бәрі біздің ой өрнектің ішінде. Сол біздің қазақтың философиясының бір түрі осы өрнектердің ішінде ғой. Соған қарап олар таңғалады. Fashion Week дейміз ғой, иә, әртүрлі жаңағы көрсетілімдердің апталығы болған кезде шетелдік дизайнерлерден өзіміздің қошқар мүйізді көрген кезде, әсіресе итальяндық дизайнерлерді, кәдімгідей қылп ете қалам, мыналар бізден ұрлап жатыр ау деген сияқты. Мен айтам, Живанши біздің сынық мүйізді ұрлап алған деймін. Мысалы, енді әлем шар ғой, мына үлкен бір қалай деп өтті, әрине тәжірибе алмасу деген болады. Мысалы, кейде идеяларды да ұрлап жатады. Бірақ әрбір елдің елмін деп санаған халықтың өзінің бір ерекшелігі болады. Мысалы, біз енді қырғыз халқы, қазақ халқы бір туғанбыз ғой. Соның өзінде де мына білімді және тәжірибелі маман, этнограф болмасын, жаңағы қолөнерші болмасын, қазақ пен қырғыздың оюын әбден айырмашылығын біледі. Ал білмейтін адам ол үстіне жаңағы өзбектің де жаңағы шапанын киіп алып, мен қазақтың шапанын киіп отырмын деп жүретіндер де бар. Сондықтан енді біз әлем ашық қазір, әр жерге барамыз, әртүрлі киім киеміз, бірақ ұлттық киім ки деген кезде, киетін кезде біз нағыз қазақтың оюымен ұлттық нақыштағы киімдерді киюіміз керек деп ойлаймын. Былай кәне, әрине әртүрлі киім киетін, мысалы Африкаға да бар бір ескерткішке бірдеңе алып киіп аламыз ғой, бірақ ұлттық сезім әрқашан қалу керек және ұлттық күндер болу керек деп ойлаймын. Енді өзім бір келесі инициативам сол ұлттық киім күнін көмектесіп ан жерде мұн жерде бастап жатыр, бірақ әлі сол дұрыс нәтижеге келмеген сияқты, сол жағына да көңіл бөлсек деген ой бар. Қазір енді мына шығып жатқан шапандар ұлттық нақышта жасалған, біреуі шығарса бітті, қалғандары шығара бастайды ұқсатып. Арқасына ою салды ма, бәрі арқасына салады. Мына жерінде бір кішкентай жылқының суреті салынды ма, енді бәрі сала бастайды. Одан кейін қырғыз қаптатып шығарады да, содан кейін қайсынікі деп дүние, қайсынікі жаңағы қолдан жасалған бір жерде тігілген дүние екенін ажырата алмай қаласың. Тіпті қазір Қытайдың арқасында қазақтың оюларын принт дейді ғой, енді басып алып келеді де, жаңағы тігеді. Дастарханды да шығарып жатыр ғой оюмен. Бірақ ол болу керек, ол да болсын, бірақ оның бағасы арзан болу керек қой. Оны қол өнер емес қой, ол деген өнер емес, ол деген бардың да жаңағы бастырып әкелдің де тіге салдың. Мен сізді түсініп отырмын, кәдімгі әшекей бұйымдарды жаңағы
темір-терсек жасап шығара ма, жоқ сен қолмен оны... Зергерсің ба, сен зергерсің ба, жоқ жанағы, осы бізде, енді атыма тамаяқ қойын бір-екі фирма бар, біз шеберлер әлі аяғымызға тұрғамаған кезде, 20 неше жылдан бұрын осы олардың заманы болды. Жанағы біз енді тәуелсізге алып, ешқандай сувенир жоқ, ешқандай жанағы келген қонақтарға беретін сыйлық жоқ. Сонда не алды? Елің бәрі жылтыраған, жанағы сувенирлер штампованный дейді оны. Ал қазір байқасаңыздар, әуежайға барсаңыздар да, қай жерге барсаңыздар да, ол деген бұрын деген әрбір бұрышта болатын магазиндер азайды. Қазір бәрі қолөнерге ауысты. Өйткені ол тек қана жасап қоймай, біз деген әрине насихат жұмысын жүргіздік қанша. Жоқ, одан басқа қолдан жасалған дүниенің бәрі бір энергетикасы басқа. Әрине. Энергетикасы басқа. Сіз оны қолыңа ұстасаңыз да, үстіңізге кисеңіз де, бәрі бір басқа. Және табиғи көбінесе материалдар ғой. Киелі дүние деп жатырмыз. Тарихқа үңілетін болсақ, осы киіздің тарихтағы бір өте қызықты фактілерін айтып бере аласыз ба? Киіздің? Иә. Сонау патшалардан келе жатқан дүние ғой, пәленбай ғасырдан бері. Ондай көп қой өте. Жанағы менің өзім бір осы бір байқау болып, сондай бір өз салаларыңызда жанағы бір қызық тарихи затты, мына туризмді дамыту үшін бір байқау болды. Сонда мен өзімнің оқыған бір тарихымды. Мысалы, екінші отан соғысы уақытында барлық енді ер адамдар мобилизация дейді ғой, соғысқа шыққан ғой. Сонда мына неміс Германияның истребителіне тағы да бір осындай креативті бір суретші адамды отырғызады ғой енді. Сан керек адамның соғысу керек. Жанағы адам, Томас Брой ғой деймін аты, есімде жоқ. Ол адам жанағы самолеті атылғаннан кейін Башқұртастан жеріне құлайды. 18 күн ессіз жатқан. Бірақ енді адам баласы болған кейін жаңағы башқұр қандастарымыз әгі адамды тірілту үшін қайтадан енді өліп қалды деген адам ғой енді болған. Соны киіздеріне орап 18 күннен кейін әгі адам тіріледі, көзін ашып, қайдамын, қалай тірі қалды. Әбден терлеп бүкіл ауруын. Оның жаңағы қасиеті ғой. Жанағы ем қасиеті ғой киіздің киелі. Тірілгеннен кейін жанағы ол соғыс бітеді енді жанағы өте жанағы риза болады. Өзің еліне жеткеннен кейін жанағы художник суретші дейміз. Киіз деген енді мені екінші тірілткен материал деп киізге басқа көзбен қарайды да жанағы суретші ретінде киізден неше түрлі панно сурет сала бастайды жүнден. Содан барып бұл деген арт материалға айналады ғой. Біз тек қана мына үйдерге тіпті біздің ата бабамыз жасағандай қалың жанағы қазақи қойдың жүнінен сырмақ текемет жасамаймыз, жұққа биязы жүнін жасап береміз. Өйткені бұл үйдің интерьері, ол деген біздің тарих, ол деген бір керемет дүние және барлық шетелдіктерде қазақ халқы да қазір түсіне бастады ғой. Табиғи үстіне жата қалсаң да бала еңбектесе де деген сияқты. Ал енді оны суық өткізбейді. Суық өткізбейді. Онымен қоймай біз қазір жүннен жаңағы креативті бұйымдар жасаймыз ғой. Мысалы, сіз өзіңіз атап беріңізші, жалпы жүннен қандай бұйымдар жасауға болады. Сувенирлер, киімді көрдіңіз бе? Тек қана киіз емес. Біз қазір жаңағы жібек, мысалы мақта жұқа материалмен де біріктіріп, оюды жаңағы материалдарға салғаннан кейін бұл деген өте жұқа жеңіл, тез жуылады, пайдалануға ыңғайлы. Сондай орамалдар, аксессуарлар неше, басқа киетін киімдер, сөмкелер, аяқ киім, үйге киетін аяқ киім, сыртқа киетін аяқ киім де тіпті. Панно, енді интерьер деген енді керемет нәрсе, өйткені біздің ханымызда және бізде ең көп өтетін осы біздің сырмақ текемет. Қазір қайтадан әрбір жағдайы жөнделген адам қазір өзіне қазақи нақышта бөлме жасап жатыр. Әрбір 5 жылдызды, 4 жылдызды жаңағы ресторан, кафелеріміз, қонақ үйлеріміз өзіміздің патриоттық сезім оянып, тәуба жаңағы пайдаланады әр бөлмеде. Жаңағы жастықшалар болсын, панолар болсын, кілемшелер болсын, шоу-бизнесті қараңыздар. Бәр осы киімдерді киеді, орамалдарды тағады деген сияқты, брошка дейміз. Әр түрлі кімнің басына не, қандай ой келеді, соны шығармашылық жұмыс жасап шығаруға болады. Бір жұмыс, бір жұмысты қайталанбайтын, өйткені жүн деген өте мынандай бәрі
неге келетін өте ыңғайлы. Не жұмыстеуге ыңғайлы. Жұмыстеуге өте ыңғайлы. Енді мысалы сол жүннің өзін бұрын егерде бояйтын кішігірім фабрикалар болды ғой. Бүгінгі күні оның барлығы тоқтап тұр. Ал біздің елімізде, жерімізде неге осының барлығын қайтадан жаңғыртуға болмайды? Сіздер хат жаздыңыздар ма? Сондай мүмкіндікті жасау керек қой. Оған да көңіл бөлу керек қой. Мысалы, мен өзім енді фабрика жағына көшу керек болды. Мына мастерской елді үйретіп біттік. Жазбақ түгір біз заң ауыстырдық. Мысалы, жаңағы жүнді қалай сақтап қалып, қытайлық кәсіпкерлер алып кетпей, тегін біздің өнделмеген жүнді шығармайтындай не қойып, шектеу қойдырып, олмен мен 3 жыл жұмыс жасадым, жаңа парламенттен өткізіп, шектеу қойдырдық. Өте дұрыс. Ауыл-ауылды аралап, сойылған қойдың терісін де жіберіп жатты ғой. Теруін де әлі жоқ деуге болады. Жоқ, бірақ жерде ғана бар. Таразда мысалы. Әкем айтады, менің атам теріні әбден өңдеп, үстіне былғарыдан қандай жұққа шалбарға дейін жасағанбыз. Мысалы, аяқ киімді қоя тұрып. Ол деген бәрі жоғалған техника. Оған да бір біз сияқты адамдар керек, бір осы саланы бір адам алу керек. Намысты азаматтар керек болып тұр ғой. Бірақ өкіметтен қолдау болса, біз бәрін төңкеріп тастар едік. Патриоттар жетеді. Оны ұйымдастыра білу керек. Нағыз жүрегі ауыратын, қолынан іс келетін адамдарды мысалы ең құрғанда тыңдап, жаңағы не деуші еді, кеңесін құлақ асу керек. Құлақ асса болды ғой. Қазақтың өнерін көрсетіп жатырмыз. Қанша адамға жұмыс тауып беріп жатырмыз. Өзіңіз Швейцарияда Берн университетінде оқып келдіңіз, сондағы өзіңіздің жұмыс жасадыңыз, сондағы өзіңіздің мақсатыңыз жаңағы алысты болжай жүріп, жаңағы күн тәртібіндегі дүниені болашақта қалай болады екен деп ескеріп, мынадан қалмауымыз керек деп сөйтіп тәжірибе жинадыңыз ғой. Әрине, әр салада мен ойлайым бір жерде тоқтап қалмау керек. Мен енді 35 жасқа келіп, өзім ойладым, үй сатып алдым. Жаңағы күйеуге шықтым, баланы тудым, диссертацияны қорғам, сосын сабақ бере беремін енді. Мен өзім сондай адам, бір жұмысты таңертең кешке істей беру, жылдар істей беру болмайды. Сол жұмыстан тағы да арғарата спирален диалектикалық материализм өзі солай үйреткен ғой, дамуымыз керек қой. Тағы да не істеуге болады деген сияқты. Қой 35-ке дейін ғана шетелге алады дегесін, осы соңғы қайық отырып барып келейін деп, келешекте о жақтан келгеннен кейін жаңағы 180 градусқа миым айналып, жаңағы бұрынғы жұмыстарымды істегім келмей, осындай жобалық жұмыстарға көштім. Содан барып мен ойлаймын, мен менеджер болғаным осы шетелдік тәжірибеден. Көп-көп шетелдік ұйымдар. Мен кейін жұмыс жасадым жаңағы жұмысқа, мені тағы да шетелдік ұйым алғаннан кейін. Менің барғаным да, менің ұлым сол кезде айтады, мама, осы жақта қалайықшы, мына жақ керемет қой, енді жас бала ғой 11 жаста. Мен айтам, жоқ, біз осыны барып Қазақстанда жасауымыз керек деп қоямын ғой. Дұрыс қой. Соны енді жасадық қой, біраз нәрсе жасалды, өкіметтің қолдаусыз да жасалды. Бірақ қазір енді өкімет қолдаса, біздің әрбір региондағы осындай адамдар бар ғой, әрбір регионда осындай жұмыстар жасалып жатса, біз кімнен кем мемлекетпіз. Енді біздің халық өте керемет талантты халық. Оған дұрыс басшылық керек, дұрыс жаңағы менеджмент керек. Шетелде осы қол өнер шеберлері бар ғой. Біз қай жағынан қалып тұрмыз, я қай жағынан алдамыз? Қол өнер шеберлері ол мәдениет елшілері. Тек қана осы енді өнер арқылы, қол өнерген емес әрине, біздің тағамдарымыз, жаңағы қол өнеріміз, ән күйіміз, музыкамыз, аспаптарымыз, жаңағы тағы не қалды, тіліміз ең алдымен әрине. Сол ғана бізді әлемде қазақ ретінде танытатын. Осы былтыр болдым Венгрияда бір фестивальда. Сол жерде енді Венгрияда біз қазір қыпшақпыз деп, бізге туыс болып, түрік әлеммен бірге өте көп жұмыс жасаймыз. Керемет осы қолөнершілерінде қолдайды, біз сияқты этнодизайнерларды қолдайды, өте көп керемет халықаралық жаңағы іс-шаралар жүргізеді. Сонда мен енді барлық деңгейде араласамыз ғой, сөйлесеміз, неше түрлі конференцияларда байқағаным, Венгрия Европадағы ең қолөнерін ұмытып кеткен мемлекет болған осыдан 10 жыл бұрын, бірақ мемлекет деңгейінен дұрыс концепция пайдаланып,
10 жылдың ішінде қазір олар бізден асып, жаңағы бізді жинайды. Неге десеңіз, мемлекет тарабынан жыл сайын, мысалы, тек қана қол өнерді дамыту үшін 10 миллион евро бөлінеді екен. А қалай дамымайсыз сіз? А біз өзіміз міне, өз ақшамыз сал, өзіміз дамыты отсақ та, ешқандай кейде қолдау жоқтан қайран қаласың. Бірақ қазақ болғаннан кейін не істейсің, енді жасайсың арғарта. Ал осындай шіркін әлемдегі тәжірибені дұрыс пайдалана білсек, соның өзде, мысалы Өзбекстанға қараңыз, Өзбекстанға қанша миллион доллар ақша қолнешілерінің арқасында келеді. Yeah. Мысалы мен Америкада 2 жыл салық төлемей барып, Санта-Феда бір не бар, көрме, ең үлкен халықаралық. Сонда қарасам, жалғыз мен тұрам, ал жанымда 20-40, 30-40 өзбек жүреді. Неге десеңіз, Өзбекстанның өкіметі қолнешілерді жаңағы жаңағы налог дейміз ғой. Салықтан босатқан. Жылына бір лет 100 доллар төлейді болды. Содан кейін біз деген жаңағы 10 мың доллардан мен артық саттым ба, арғарата жаңағы 10 мың долларымды кіргізамайын артығын. Бізде сондай шектеулер бар. Аулар 30, 50, 60 мың доллардан елге әкеп атыр ақшаны. Сатып барып, жыл бойы жұмыс жасап. Сонда көрдіңіз ба, 20 жыл болды өзбектің қолөнершілер салықтан босағаны. Өйткені олар жаңағы болжамды дұрыс жасаған. Өйткені олар нарықтық экономиканың дұрыс жолын тауып, халық пайда тапсын деп, өз күнін көрсін деп. Мынау мен естіп жатам, Қырғызстанда да, Өзбекстанда да бүкіл қол өнершілер апта сайын үлкен бір ауыл сияқты сөйтіп жиналады. Кәдімгідей суретшілері де бар, жаңа құмыра жасайтыны да, ағаштан бұйым жасайтындары да, осындай өзіңіз сияқты жүннен киізден бұйым жасайтындар бәрі жиналады. Саны көп қой. Бәріміз мөлшер бір кезде тәуелсіздік алсақ та, мына Орта Азияны алайықшы, асқа бармай. Қаз қарасаңыз, енді мына қырғыз, өзбек қандастарымыз, тәжіктер де, түркмендер де неге көп қолөнершілер? Сақтап қалған көбірек қазір. Қолөнершілердің саны неге көп? Өйткені қолдау көп қой. Қолдау болса, халық өзін өз асырайды осы қолөнермен ақ. Таңсықбаев атындағы сәндік қолданбалы өнер колледжінде де директор болдыңыз. Әрине балаларды үйреттіңіз, тәрбиеледіңіз, жұмысты ретке қойдыңыз. Қазір сіздің ізбасарларыңыз бар ма? Ертеңгі күні өзіңізден кейін осыны ары қарай жаңғыртатын шәкірттерді тәрбиелеп жатсыз ба? Сіз өте өзекті сұрақ қойып отырсыз. Менің енді бүкіл Қазақстанда мына кезді жаңғыртқаным аз. Мен қазір енді басқа қолөнер саласына да көмектесуге кірістім. Енді менеджер ретінде да. Әрине қай салаға? Енді Қазақ өнер шеберлер орталығын аштым ғой Алматыда. Ол деген Қазақстанда алғашқы бәлік 140 шебердің қазір басын қосып ең мықты қазақ өнерге барсаңыз, сіз өз жерде басқа мемлекеттің жаңағы принт басылған немесе андай бұйымдарын таппайсыз, тек қана жергілікті қолөнер шеберлерінікі, сапалы бұйымдар, Қазақстанда жасалған бұйымдар табасыз. Сондықтан 17-ші жылы ашылып, біз қазір бүкіл мына креативтік индустрия деген осы ғой, жаңағы бүкіл мына корпоративтік тұтынушылар дейміз, бүкіл бизнес саласын, өкімет саласының бүкіл сыйлықтарын, сувенирларын да жасаймыз. Бүкіл шоу-бизнестің көбісін киіндіреді осы кім? Қолөнер шебері деген ол өте көп салалы, көп мағыналы өнер ғой. Бәріне керек біз. Кино да бізсіз түспейді, жаңағы әртісте бізсіз өлең айтпайды деген сияқты. Мен сізді түсініп отырмын. Мысалы, егер де киім өте әдемі, ерекше жасалған болса, әншінің болар болмас даусы болса да киіміне қарап оны тыңдап ол танымал болуы мүмкін. Иә, бір тұтынушыларым айтып еді, продюсері, ой Айгүл апай, сіздің киіміңізбен бүкіл әлемді құлаттық деп. Енді ондай ықпалымыз болып жатса, әрине қуанамыз. Өзіңіз қазір қол өнермен қатар туризмді де дамытып жатсыз. Әрине, бұл мен... Өзіңіздің компанияңыз бар ма, туристік? Туристік компаниям жоқ, бірақ барлық туристік компания Қазақ өнер шеберлер орталығының жұмысымен таныс және серіктестікте. Олар қалай енді, не көрсетеді келген туристқа? Апаратын басқа жерде жоқ, басқа жерде бәрі араласқан, Қытайдікі де, жан жақтан келген бұйымдар, қайсы қазақтікі, қайсы қазақ емес. Ал мен оған да мынандай тренд қойып, бағыт беріп, трендсеттер дейді ғой енді, стандарт көрсетіп отырамын. Енді біздің Қазақ өнер шеберлер орталығына 2021 жылы алғашқы Алматыға келген өзінің іс сапарында
Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза келіп кетті. Ол деген бізге деген үлкен бір жетістік деуге болады. Және ол кісі протокол бойынша 2 минут болу керек еді. 10-15 минуттай болды. Өйткені таң қалды. Сол кісінің қыпалымен қазір барлық өңірлерде қолдау көрсету керек деген үкім шықты. Жаңағы бәрі қазақ өнер шеберлер орталығынан басталса да, енді біздің суретшілер, киім дизайнерлары, әртістер, бәрімізден бір сала болғаннан кейін, араласып жүргеннен кейін, бірімізден біріміз әріптес болғаннан кейін. Қазір енді былтырдан бастап қазақ өнер ұлттық ассоциациясын аштық. Соның енді қазір президент атым бар. Өйткені ол жерде бәріміз қосылып жаңағындай заң жүйесін болсын. Осы проблемаларды шешу үшін бәріміз бірікпей, біз өнерді алдыға көтере алмаймыз. Сондықтан қазір бәріміз қосылып жаңағы ассоциация болып жұмыс жасап жатырмыз. Бірімізді біріміз үйретіп, қолдап, жаңағы дұрыс құжаттар дайындап, талқылап деген сияқты. Оның бәрі де үлкен жұмыс. Енді ол да өзіміздің жаңағы қоғамдық жұмысымыз. Айгүл ханым, бүгін уақыт тауып, келгеніңіз үшін, шынайы әңгімеңіз үшін өзіңізге алғыс білдіреміз. Ізбасарларыңыз көп болсын. Қазір ғалым Дандай Ысқақұлы тіл, адам, қоғам дамуын квантты физика тұрғысынан қарастырып жүр. Ұлт халық ана тілінде сөйлесе, ата-баба салтын ұстанса, ата кәсібімен айналса, даму жолына тез түседі дейді. Әр қазақ осыны түсініп, отанына қызмет қылса, гүлденген Қазақстан сонда болмаймыз ба? Эфирде жүздескенше, қадірлі ағайын. Сиса. Мақтадан тоқылған арзан, бағалы түрлі түсті шытты сиса дейді. Ғабит Мүсіреповтың шығармасында «Қызлала торала сисамен тысталған көрпе жастықтар» деген сөйлем бар. Бейімбет Майлиннің шығармасында да «Олпа еркелей қарап, әже, қуыршағыма көйлек істеп берейін, ана бір сисаңнан бересің бе» деген жолдар бар. Бейсенбі. Қазір өзі азық түлік қымбаттап, сөз арзандап барады. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері. Әдебиет дегеніміздің өзі тіл, тілден айырылмауымыз керек. Жазушы Қуандық Түменбай.
жасөспірімдерді мына тарихты білуге, адами қарым-қатынастарды үйренуге қай жастан бастап тәрбиелеген дұрыс деп санайсың? Жапондар 13 жасқа дейін тек жапон тілін оқытады. Біз де сол ережеге көшуіміз керек. Мейрамбек Төлепберген мен Сара сөз бағдарламасы. Абайдың көркемдік әлемі. Абай өлеңдері адамды рухани тазалыққа, рухани биіктікке көтереді. Абайдың жұмбағы. Әлі күнгі шектен оқырмандарын таңғалдырып келеді. Абай қазақ ұғымындағы, қазақ әдебиетіндегі, қазақ танымындағы, қазақ философиясындағы адам танылудың негізін қалаған адам. PhD доктор. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің профессоры. Ерболат Баят, Абайдың жолы теледәрісінде. Все, кто знал Рыспая Габдиева лично, отмечали, что он был человеком масштабного мышления. Рыспаева стоит на особой вершине исполнительского творчества. Он один из самых высочайших профессионалов. Его связь с QAnas-1, конечно, имеет такую некую магическую связь. Ему суждено было появиться на свет на той же земле, где жил и творил великий Курмангазы. По-моему, это уникально. Это действительно высокое искусство. Тауарлар шығарылады. Өнім жасалады. Бір жерден келесі жерге жеткізіледі. Өнім мен тауардың адам өмір үшін маңызы зор. Әр тауарға, әр өнімге, әр затқа барша адам баласының маңдай тері төгілген. Тіпті қарапайым. Әрі бағасы төмен өнімнің өзі шығарылым алдында тексерістерден өтеді. Бізді қоршаған, өмірімізді қолайлы ететін дүниелердің барлығында жоспар, саясат, тұжырымдама. Біз секілді адамдардың идеялары, тапқырлығы, шешімдері, күш қайраты мен уақыты, ерік жігері жатыр. Бұл шынайы өнім алмасу жүйесі. Бұл оңтайлы шешім. Әр адамның еңбегін бағалай білей. Жайлы және пайдалы өмір сүрей. Әр түрлі жұмыстың нәтижесін тұтынып, өзіңіз де қызмет етіңіз. Немерем екеуміз. Құдағайымыздың мерейтойына бара жатырмыз. Юбилейге. Дұрыс болған екен. Мен десе, құдаларға онымын алып келе жатырмын. Ана кен жылым бар ғой. Сол ерден келін әкелем дейді. О, құтты болсын. Құтты болсын. Сәлеметсіз бе аға. Талдықорғанға барасыз ба? Иә. Кел, отыр. Аха. Отыра бер. Талдықорғанға жүреміз. Талдықорған екі орын. Достар, мен бүгін подруга Майканың үйіне бара жатырмын. Сондықтан да бүгін Талдықорғаннан видео күтіңіздер. Бәріміз отырдық па? Отырдық. Кеттік па? Алло, Хасен. Мен қаладан шықтым. Кім бірінші жетеді, соған 5000 теңге бәс. Көресің ғой. 1.5 сағатта кіріп кетем. Маға 1.5 сағат деген тым ерте емес пе? Ой, бауырым. Көлік жаңа, жол таза. Сен уайымдамай отыра бер, мен жеткізем. Бүгін Алматы Талдықорған тас жолында жан түршігерлік жол апаты орын алды. Жылдамдықты асырған Toyota Alphard автокөлігі апатқа ұшырап, оқиға орнында 7 адам қаза тапты. Жасы 90-нан асқан бір қария өмір бойы үйленбей өтіпті. Өлер шағында жанына келіп, басын сүйіп қараған жалғыз жақын ағайыны қариядан. Сырыңды айтшы, сен осы неге үйленбедің деп сұрайды.
Иә, әрине, үйленгім келді. Өзіме мінсіз әйел іздедім. Бірақ таппадым. Өмірдің қалай тез өтіп кеткенінде аңғармай қалыппын депті. Осыншама үлкен әлемде миллиондаған адамның жартысынан көбі әйел, бір әйелді тапқан. Бірақ ол да мен секілді мінсіз жарыс деп жүрекін, мені қаламады деп күрсініпті қария. Ойлап отырсақ, осы жер бетінде мінсіз, мұңсыз адам бар мекен сірі. Демек ұлылық, ай ғана мінсіз, құдай ғана мұңсыз дегенді бекер айтпаса керек. Осы аптада 16 жыл болды түйе сауып, бие сауып келе жатқан. Бүгінде үйсіз жүресіз ба, сүт пен екі ортада? Аха, жылқы бір жерде жайылмайды ғой. Ата кәсіпті арқалап, бие сауып жүрдік, сонан кейін түйе сауға көштік. Өз кәсібін дөңгелеткен. Әдемілеп жылқының іш майы мен майлап алдым. Біз қымыз ішеміз. Адал еңбектің бағасын білген. Жамбылдың қымызын көреміз. Күшті екен. Біздің ауылдастар. Сенбі. Әбдуәли ағайды түркі танушы ғалым ретінде жақсы білеміз, және ол мықты суретші болған екен. Осы суретшілікке және домбыра, мандолина, скрипкаға қатты қызыққан деп жазады. Филология ғылымдарының докторы, академик. Мына кітабы енді түркі тілдерінде үлкен феномен, сенсация деп айтуға болатын еңбек. Этнолингвист Әбдуәли Қайдардескалу. Ол кісінің қорғауымен 16 ғылым докторы, ұмытпасам 75 ғылым кандидаты бар. Бәрекелді. Жаңылхан Мамижан қызымен ұмытпаймыз бағдарламасы. Аң аулап жан баққан тарихи жәдігер. Жауына қарсы оқ атқан көне қару. Бұл күнде ұлттық спорт қайналған садағату өнері. Абай арнасында жаңа жоба. Өткен мен бүгінді және болашақтың сана қалған мергендер мекені жақында. Жексенбі. Екі үлкен поэмаңызға көзім түсті. Жұрттың жазып жүргеніне мүлден басқа. Вообще жұрт тоқсағым келмеді ғой. Сейфолла Оспанның үш томдық шығармалар жинағы. Сілкіп тастап жүріп келем, ол өмірдің ұсақ түйек мазағым дейді. Сізге Әбділда Тәжібаев алғы сөз жазыпты. Осы Сейфолла ағам сияқты адамдар неге жоқ? Неге ойларын ашық айтпайды? Жүсіпбек Қорғасбекпен. Сейфолла ағамызда қатарға қоспайтындар да бар. Жоқпын, түнде жоқпын. Үркер бағдарламасы.
Абай телеарнасында. Нұрғиса Тілендиев атындағы дирижерлар конкурсы. Гала-концерт. Біз бүгін шығармашылығына тоқталатын композитордың туындылары ізгілікке, ұлы ойларға бастайды. Тереңнен толғандырады. Композицияларын жүрекпен сезініп, санамен ұғынып тыңдасақ, бізді мазалайтын сұрақтарға жауап табаламыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде сырлауен бағдарламасы. Бүгін классик композитор Густав Малердің шығармашылығына тоқталамыз. Густав Малер Чехияда кедей еврей отбасында дүниеге келеді. 13 баланың ортасында өскен Густавтың музыкалық қабілеті 4 жасында байқалады. 10 жасқа толған шағында пианист ретінде алғашқы концертін берген. Ал 15-де Вена консерваториясының студенті атанады. Жасөспірім кезінен музыкалық шығармаларын жаза бастаған. Консерваторияны аяқтаған соң музыка пәнінің мұғалімі болып, кейін біртіндеп дирижерлік қызметте өзін байқап көреді. Бұл сала оған музыка жолында үлкен тәжірибе жинауға орасан үлес қосты. Он очень грустный композитор. Малердің барлық симфонияларын тыңдай отырып, оны мұңдауын жазатын композитор деуге болады. Ол сол жабырқау көңілді, ішкі күйді мажорлық үнмен жеткізеді. Оның 3-ші симфониясынан басқа барлық туындылары осы сарында. Ал көрермендер мен музыканттар үшін қиындығы мен ерекшелігіне келсек, біз бұл симфонияны бастап ойнағанда еріксіз көзімізді жұмып аламыз. Бұл әуеннің әсері алғашқы 10 секундта залда да тыныштық орнайды. Сол тыныштықтан соң ғана симфонияны бастап ойнаймыз. И как только гробовая тишина эта наступит, только тогда мы можем вступить, начать эту симфонию. Thank you.
Густав Малер музыка әлеміндегі жан жақты әмбебап маман болғандығын шығармаларынан анық байқауға болады. Олай дейтініміз, композитор ешқашан оңай соқпақпен жүрмеген. Қиыннан қиыстырған, орындалу асқан шеберлікті қажет ететін күрделі шығармаларды өмірге әкелген. Мәселен, нөмір 2-ші симфониясы техникалық жағынан өте қиын туынды саналады. Ол шығарманы музыкалық аспаптардың мүмкіндігін жете білгендіктен орындаушылар шаршағанша ойнайтындай етіп жазған. Қымбатты көрермен, сырлы әуеннің бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, белгілі дирижер, Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының бас дирижері Алан Бөрібаев. Қош келдіңіз. Рахмет. Мынадай қара шаңыраққа сіз тағы да өзіңіздің сүйікті композиторыңыз Малер шығармашылығымен келіп отырсыз. Несімен қызықтырады Малердің шығармашылығы? Неге осы композитордың шығармаларына сіз ден қойдыңыз? Малер интересный композитор тем, что он писал только, в общем-то, два жанра. Это были песни, с одной стороны, и симфонии.